Қай заманда болмасын, адамзат алдында тұратын ұлы мұрат міндеттердің ең бастысы өзінің ісін, өмірін жалғастыратын салауатты, саналы ұрпақ тәрбиелеу. Ұрпақ тәрбиесі келешек қоғам тәрбиесі. Сол келешек қоғам иелерін жан-жақты жетілген, ақыл парасаты мол, мәдени ғылыми өрісі озық азамат етіп тәрбиелеу біздің де қоғам алдындағы борышымыз. Бұл орайда білім ұяларының алар орны ерекше. Сол киелі шаңырақтардың бірі ауданға қарасты Байырғым ауылындағы қазақтың ақиық ақына қоғам қайраткерінің есімі берілген Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта мектебі. Тәуелсіздік күні қарсаңында аталмыш оқу орнында болып, тыныс тіршілігімен таныстық. Бүгінгі таңда Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта мектебінде 657 оқушы білім алып жатыр. Білім ордасында Қазақстан Республикасының білім туралы заңымен ел президентінің Қазақстан халқына арнаған жолдауларынан туындайтын тапсырмалар негізінде 80 педагог жас ұрпақты оқытумен қатар шығармашылық ізденістерін дамыту бойынша жұмыс жүргізіп келеді. Ал 11 жылдық мектепті биыл мектеп директоры Динара Абилова өз басшылығына алып отыр. Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта мектебінде қазіргі таңда 657 бала білім нәрімен сусындауда. Мектебімізде 80 педагог қызметкер білім береді. Ол 80 педагогтың жаңағы бірінші жоғары категориялы 11 мұғалім, бірінші категориялы жаңағы 20 мұғалім, екінші категориялы 22 мұғалім дәріс береді. Бізде осы 2013-2014 оқу жылында 42 түлек 11 сыныпты бітіреді деп жоспарлап отырмыз. Осы 42 түліктің ішінде үшеуі үздік аттестатқа ұсынып отырмыз. Жаңағы ОБТ жаңағы дайындықтары өте күшейтілген талапқа сай. Әр аптаның қосымша сабақтарының бәрі кесте бойынша бізде талапқа сай дайындалуда. Әр сәрсенбі күні оқушылар жаңағы ОБТ-ға компьютер класында компьютермен дайындап тест тапсырады. 2011-2012 оқу жылында мектебіміз толық жөндеуден өтті. Атап айтатын болсақ, жаңағы дәліздердің едені кафелденді, 2000 метр квадрат, сосын барлық сыныптардың еден жаңағы едені ауыстырылып, жаңа еден салынды. 133 есік, 252 жаңағы терезе ауыстырылды мектебімізде. Жаңағыдай жаңа жылу қазандығы берілді бізге. 10-шы жаңа қараша күні пайдалануға қостық. Мектебіміз жарық, жылуы қалыпты. Барлық сабақ оқуға, білім алуға, білім беруге толық жағдай жасалған. Және де 7 кабинет қазіргі заман талабына сай жабдықталған. Атап айтар болсам, биология, химия, физика, математика, лингафон, информатика және мультимедиа кабинеттері толық заман талабына сай жабдықталып отыр. Егеменді еліміздің ертеңі бүгінгі жастардың қолында деп мемлекет басшысы үнемі жас толқынға үміт артады. Олардың толыққанды сапалы білім мен саналы тәрбие алу мұғалімдерге де зор аманат. Сондықтан егеменді еліміздің тегеурінді ұрпақтарын тәрбиелеуде ұстаздар қауымы да аянбай еңбек етуде. Мәселен, биылғы оқу жылында 42 түлек мектеп бітірсе, оның 21-і ұлттық бірыңғай тестті тапсыруға ниет білдірген. Мектеп ұжымы сол сыннан сүрінбей өтіп, сәтті тапсыруда мақсат ете отырып, шәкірттермен қосымша жұмыстар жүргізуде. Ұлттық бірыңғай тест туралы айтатын болсақ, бұл біздің ұжымның жалпы мұғалімнің қазіргі ең өзекті басты мәселесі. Бұл жаңағы біздің алдағы мақсат осы ұлттық бірыңғай, осы 2013-2014 оқу жылындағы ұлттық бірыңғай тест сәтті тапсыру. Оның жолында түрлі әдіс тәсілдерін қолданып жатырмыз. Ал енді осы тест туралы былтырғы 2012-2013 оқу жылына тоқталатын болсақ, бізде 19 оқушы тест тапсырып, енді жаңағы шектік межеге жеткенбіз. 70%-дық 78.8-ді құраған орта көрсеткішіміз. Биылғы жылға келетін болсақ, жалпы осы 2013-2014 оқу жылында 41 түлегіміз бітіреді. Оның ішінде бүгінгі таңда
мына өздеріңіз көріп отқандай 21 оқушымыз жаңағы тестке тапсыруға тілек білдіріп отыр. Бұлармен үнемі жаңағы айттық қой, өзекті мәселе болғаннан кейін қосымша жұмыстар жасап, түстен кейінгі мезгілдерде әр жұма сайын мектепшілік тест аламыз. Одан кейін аудандық тест орталығынан айына 2 рет жаңағы тест кеп тұрады, 10 нұсқадан ауысып. Сол бойынша біздің мұғалімдерде төселген, енді 2003 жылдан бері осы оқушылармен жұмыс жасауда біздің жалғыз біздің психологтар, директордың тәрбие жөніндегі орынбасарлары оқушылармен тығыз байланыста, тек қана оқушылар емес, жаңағы бұлардың ата-аналарымен тығыз байланыстамыз. Ал өткен 2012-2013 жылы бітірген 25 түлектің 9 оқушысы грант есебінен еліміздің таңдаулы жоғары оқу орындарына оқуға түсті. Бұл әрине мектеп үшін зор абырой. Биылғы жоғары сынып оқушыларының да арман мақсаттары осы. Мен Мұхтаршахан мектебінің 11-ші сынып оқушысы Жұмахай Алмагүл. Алға қойған мақсатым ұлттық бірыңғай тесттен жоғары бал жинап, өз білімімді көрсетіп, сонымен қатар мектебімнің мәртебесін бектен көрсету. Және де осы ұлттық бірыңғай тестте таңдап жатқан 5-ші пәнім өзімнің мамандығым, яғни физика пәні. Осы физика жалпы жақсы маман болып, өз еліме пайдамды тигізсем деп ойлаймын. Сонымен қатар осы Мұхтаршахан мектебінде оқып жатқанымды мақтан етемін. Және де осы мектептегі ұстаздарыма, мен тәрбиелеген ұстаздарға көптен көп рахмет айтамын. Сондай-ақ мектеп заманауи үлгідегі информатика, мультимедиалық кабинеттермен жабдықталған. Әрбір мұғалім білім стандарттарына сәйкес инновациялық бағыттарда жұмыс істеуде. Мәселен, 5 мұғалім Назарбаев зияткерлік педагогикалық шеберлік орталығында білімдерін жетілдіріп келіпті. Мұғалімдердің жаңағы біліктілік арттыру курсына бізде Шахан жалпы орта мектебінде Назарбаев зияткерлік орталығында жаңағы 5 мұғаліміз атап айтар болсақ: Төлентаева Гүлшат, Полатова Айнор, Сариева Айнор, сосын Мырзабекова Мадина, Радишина Оксана. Осы педагог қызметкерлеріміз сертификатталды, сертификатын алып, жаңағы қосымша өздерінің төлемақыларын өз дәрежесінде алып отыр қазіргі таңда. Баланың тұлға ретінде жан-жақты дамуы, өзіндік көзқарасының қалыптасуы мен ой өрісінің кеңеюі бастауыш сыныптарда қаланады. Оқушыларды адамгершілік қасиеті жоғары, қабілетті етіп тәрбиелеп, оларға білім мен саналы тәрбие беруде бастауыш сынып ұстаздары да еңбектерін абыроймен атқаруда. Ұлтымыздың ұлық мерекесі тәуелсіздік күніне орай 4-ші А сыныбының жетекшісі Жанар Оразова өз сыныбында ашық сабақ өтті. Ар намысым, қасіретім, қуанышым 90 тақырыбында өрбіген шарада оқушылар тәуелсіздікке қол жеткізбес бұрын еліміздің жүріп өткен бұралаң жолдарын суреттейтін оқиғаларды сахналап, сол уақыттарда солақай саясаттың құйтырқы әрекеттерінен қиылған жас ғұмырларды сомдады. Осылай тәуелсіздік құрбандарын құрметтеп, патриоттық сезім мен тәуелсіздік тұғырын биік ұстауға, оқушының еліне, жеріне деген сүйіспеншілігін арттыру жолында жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар сабақ үлгерімі жақсы және әртүрлі деңгейдегі сайыстар мен байқаулардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері, озат білімпаздар іріктеліп, 13 оқушы республикалық Жасылан ұйымының Жас қыран кіші ұйымына қабылданды. Білімі мен тәртібі өзге оқушыларға үлгі болар жас қырандықтарды ауылдың беделді азаматтары мен ел ағалары құттықтап, қоғамдық ұйымның белсенді мүшелеріне айналатындарына сенім білдірді. Республикалық бірыңғай жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатарына кіре отырып, өз отаным Қазақстан Республикасының патриоты болуға, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге, туған елім, жерім, отанымды мақтаныш етуге, ата-анамды қадірлеуге, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуге, білімге табандылықпен ұмтылуға, салауатты өмір салтын ұстануға, табиғатты аялауға, жас ұлан ережесін бұлжытпай сақтауға және оны өз достарымнан талап етуге ант етемін. Біздің жерлестеріміздің даңқты ерлігі өнегесі негізінде ерлікке үйренуге және отанға шексіз қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Ант етемін. Ант етемін.
Ал мектеп жасына дейінгі балаларға мектеп жанынан ашылған шағын орталық жұмыс істейді. 2010 жылдың қазанында іске қосылған Балауса шағын орталығында қазірде 70 бала 3 топта тәрбиеленуде. Балауса балғындар оқу жүйесінің элементтерін енді ғана түсініп келеді. Осы орайда 7 педагог өз шеберліктерімен жаңа әдіс-тәсілдерді, оқыту шаралары мен түрлі тақырыптағы ертеңгіліктері, ұшқыр ойлы ойындарымен балаларды отан сүйгіштікке баулуда. Мәселен, ел тәуелсіздігінің 22 жылдық мерейтойына орай бөбекжай ұжымы ер есімі ел есінде тақырыбында ертеңгілік ұйымдастырыпты. Мен мінді мінедім, менің арында жүргенде еңер еңер едім, Исатайдың барында екі талан үредім, қайық қазақтан кемедім, бір қазақпен теңедім, өздерінен қандардан басын месем деп едім. Балауса шағын орталығында 70 бала тәрбиеленуде. Үш тобы жұмыс жасайды. Айгөйлек, Балбөбек, Байшешек тобы. 7 педагог тәрбиешілеріміз бар. Бүгін біздің Мұхтар Шаханов атындағы жалпы орта мектебінің Балауса шағын орталығында үлкен іс-шара өтіліп жатыр. Ер есімі ел есінде деген тақырыбында мақсаты балаларымызды ұлттық патриоттық тәрбиеге, салт санаға тәрбиелеу. Мереке баршамызға құтты болсын. Мектептегі әлеуметтік тұрмысы төмен отбасыларынан шыққан 30 бала бір реттік ыстық тамақпен, киім-кешектермен қамтамасыз етіледі. Бұл игі іс Қазақстан Республикасы үкіметінің нөмірі 64-ші қаулысына сәйкес әлеуметтік аз қамтылған отбасы балаларына көмек көрсету аясында жүзеге асырылып отыр. Әрбір сәби дүниеге келгенде оның бақытына ата-анасы жауапты болса, мектеп қабырғасындағы уақытта балаларды мектеп ұжымы өз қамқорлығына алуда. Мектеп тынысында оқу процесінен бөлек оқушылардың шығармашылықпен айналысуға, мәдени спорттық шаралармен шұғылдануға бар мүмкіндік қарастырылған. Бір ғана дәлелі мерейлі мерекеге орай 8-ші сынып оқушылары сынып жетекшілерімен толағай спорттық сайысын ұйымдастырыпты. Үш топқа бөлініп, 7 кезең бойынша сынға түскен жарысқа қатысушылар осылай мерекені айшықтауға өз үлестерін қосты. Білім ұясындағы желтоқсанның 9 мен 15 аралығында өткен 10 күндік тәуелсіздіктің бастауы желтоқсан атты мерекелік салтанатты шарамен қорытындыланды. Мектеп басшысы жиналған жұртты мерекемен құттықтап, шығармашылық және шәкірт тәрбиелеу жолындағы еселі еңбегі үшін бірқатар ұстаздарды мадақтамалармен марапаттады. Салтанатты мерекелік шараға білім ошағының оқушылары белсене атсалысып, өз өнерлерін ортаға салды. Құрметті арыстықтар, құрметті мына Байырқұм ауылының тұрғындары. Бүгінгі тәуелсіздігіміздің 22 жыл толуы мерекесі құтты болсын. Баршаңыздың отбасыларыңызға амандық, жағы өзіміздің барлық педагог қызметкерлерінде білім саласында жүрген барлық педагог қызметкерлерін шығармашылық табыс тілеймін. Еңбекте жемісті болсын. Мынау елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарабдал саясатының арқасында үлкен бір жетістікке мына республика көлемінде 22 жыл тәуелсіздікті тойлап отырмыз. Баршамызға құтты болсын дейміз. Мен баршаларыңызды осы сол тарих тереңде жатқан, болашаққа сенім қадаммен басқан тәуелсіз егемен еліме айтарым. Тәуелсіздік теңдік, бостандық, еркіндік бүкіл адамзат баласының қанша мың жылдар бойы аңсаған арманы. Мақсаты ұраны болып келе жатқан айтулы мерекелеріңізбен мектеп оқушыларының атынан шын жүректен құттықтаймын. Мен бақыттымын. Өйткені менің дербес елім, тәуелсіз жерім, ана уызымен қанға сіңген қасиетті ана тілім бар. Ел басқарған елбасыммен мақтанамын. Таңға жайып атыңнан дәл табылды, табылды да талай жұртқа таңылды. Қазақ елі көкке жетті көктуың, сен тәуелсіз мемлекетсің кәдімгі. Егеменді елдің ертеңі санасына бейбітшіліктің қадірін сіңіріп өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ. Сондықтан жалпы білім беретін Мұхтар Шаханов мектебі келешекте ел тізгінін ұстайтын жастар тәуелсіздіктің оңайлықпен келген бақ емес екенін ұғынып, отанға деген сүйіспеншілігін арттыруға, сондай-ақ оқушының ақыл ой қабілеті мен белсенділігін, шығармашылығын дамытып, дара тұлға ретінде жетілдіруге алғы шарт жасау қажет деген қағидаға берік орныққан.